Биыл Түркістан қаласында 2 мектеп 3 балабақша пайдалануға беріледі. Одан бөлек 256 миллион теңгеге қаладағы 8 білім ошағы күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Бұйыртса, барлық жұмыстар жаңа оқу жылына дейін аяқталуы тиіс. Бүгінде құрылыс сапасы мен жұмыстың мерзімінде бітуі басты назарға алынған. Атқарылып жатқан жұмыстар жайлы Нұргүл Тапаеваның бейнесюжеті. Жұмыстың сапалы болуын білім бөлімінен бастап қала әкіміне дейін қадағалап отыр. Оның дәлелі шаһар басшысы Әліпбек Өсербаев. Жақында лентасы қиылғалы тұрған балабақшаға барды. 280 балаға лайықталып салынған бөбекжайға республикалық бюджеттен 432 миллион теңге жұмсалды. Бастағы жоспар бойынша балаларға мектепке дейінгі тәрбие беретін орталықта бөлінген қаржыға балғындар үшін барлық жағдай жасалуы тиіс деп көрсетілген. Құрылыс сапасын көруге барған қала әкімі жұмыстың жоспарға сай атқарылған көз жеткізді. Маусым айының 20-сына бастаған жұмыстарды, тамыз айының 20-сына дейін бітіру керек, бірақ 15-ін неде бітіруге барлығын межелеп отырмыз қазіргі таңда. Егер жобалық сметалық кестеден ауытқып қалған жағдайда біз өзіміздің тапсырысшы ретінде өзіміздің талабымызды қоямыз және мердігер соны орындауға міндетті. Ол жағынан мердігер жауап береді және көрсетілген олқылықтарды орнына келтіруге міндетті. Ал мынау Саттар Ерубаев атындағы мектеп интернаты. Бұл білім ошағына 2013 жылы ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілген еді. Биыл мемлекет қазынадан тиісті қаржы қаралып, күрделі жөндеуден өтіп отыр. Бүгінде құрылыс жұмыстары аяқталып, ғимарат жаңа оқу жылына дайын. Күрделі жөндеу 2013-те болған. Ол кезде біз шатырымыз істедік және мына сыртқы тереземіздің пластик терезеге ауыстырған болатын. Күрделі жөндеу жұмыстарын қазір дұрысталып қалды мектебіміз. Жұмысшылар осы неден Түркістан қаласынан тартылып отыр. 20 шақты адам істеп жатыр. Айтып өту керек, соңғы жылдары қалада білім беру саласының жұмысын жетілдіру үшін қаржы көлемі еселеніп отыр. Мәселен, биыл қалалық білім беру саласына 7 миллиард 804,6 миллион теңге қаржы бөлінген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2%-ға көп. Енді тек сапа жақсарса болғаны. Түркістан қаласынан Нұргүл Тапаева, Бауыржан Рысбеков, Олжас Тілесұлы, оңтүстік ақпарат.